И баршаға сәлем, мен Михо. Ер достар, бүгінгі видеомыз әлемдегі талқыланбаған нәрселерден сұрақ көп. Ер достар, сіздерге бір сұрақ айтайын: неге біз Бенземаның... Ей, сендер неге менің шешімімнен жамандайсыңдар? Е, бұлтым артып кетті. Ер достар, сіздер көріп тұрғандай, мен сурет жағынан, яғни аниматормын ғой, ол үшін анимация жағынан көп қызығамын. Сол үшін де маған анимация өте қатты ұнайды. Сіздерге ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Бір күні қалай жасайтынымызды көрсетемін. Ол 1-2 сағаттай болу керек сол видео. Бір видеоны түсіремін ғой жақында. Комикс кетеді, күшті комикс: махаббат, драма, қырғын, төбелес, әйтеуір. Комикстің атын әзір айтпаймын, сіздерге құпия болсын деп. Ер достар, бүгінгі видеода, яғни мен қызығатындарым сіздер сияқты, ол да аниме. Мен ең жақсы көретін анимем — «Клон рассекатель демонов» анимесі. Сіздер қызығатындар, мен де Фри Фаерға қызығамын. Яғни алда тағы жаңа комикстер болады. Ер достар, бұл менің комиксім емес, бұл Аспанның комиксі, мен просто ала салдым. Ер достар, бүгінгі видео аяқталды. Бай, го, сау бол.